сәлем. Біз бүгін монтаж жасаймыз. Сонымен, гүлді түсірген кезде қосымша нәрсе қоспай аз ғана түсіреміз. Оны аздап кесеміз. Сосын, мынандай қимылды кадр шығады. 3 секунд қана. Бұдан кейін нысан шығып, қайта оралатын көрініс. Біз екінші көріністі пайдаланамыз. Мына жерді өте жақсы. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар. Соңында үнемі дұрыс болмайды деп айттым емес пе? Көрініске екінші рет жақындағанымызды аламыз. Мына көріністі алайық. Міне бұлай, қанекей. Міне. Ашылып келе жатқандай кадр жасалды. Соңында дәл солай. Мынаның бәрін алып тастаймыз. Мінекей. Қазір артық нәрселерді алып тастаймыз. Мына жерде кітапты көрсетеміз. Шамалы мына көріністі де алайық. Міне бұлай. Осылай әдем болады деп ойлаймын. Иә. О, жоқ, тоқтаңыздар. Мұнда да соңында бірдеңе бар. Иә, енді көрейік. Маған мына кадр көбірек ұнайды. Ол аздап қиғаштау етіп түсірілген. Әлде қайда қызықты көрініс, әдемі көрінеді. Әрі қарай тағы да дәмхана. Қазір оны мұнда қосуға бола ма жоқ па ойланып көреміз. Міне, көрдіңіздер ме? Бұл көріністі аламыз ба жоқ па? Әзірге білмей тұрмын. Қане оны қалдырайық. Жақсы. Аздап мына кадрдан алайық. Бас жағы маған ұнамайды. Себебі кадрде шалт қимыл бар. Қане мына кадрды қалдырайық. Иә, дұрыс. Қалғанының бәрін алып тастайық. Артық нәрсенің қажетіне. Мынау да сондай. Қане? Енді мынаны. Мына жерде тақырып мүлдем өзгеріп кетті. Кадрдың орнын алмастырсақ қайтеді. Өйткені бұл маған ұнап тұрған жоқ. Мұнда барс жақсы. Ал мұнда қай жерден енетінімізді білмеймін. Қанекей, бұлай істеп көрейікші. Иә, бұлай істейік. Сонымен, біз гүлге жақындаймыз, ал мынау түсініксіз, жалпы көрініс. Одан да оны алып тастайық. Кіргеніміз, шыққанымыз белгісіз. Егілген гүлден бастаймыз да, гүлдің өзіне жақындаймыз. Содан соң кітаптарды көрсетейік. Үстелдің үстіндегі кітаптарды көрсетейік. Тағы да шамал кесеміз. Содан соң. Мына жерде бас жағынан аздап алып тастаймыз. Сөйтіп, осылай алыстаймыз. Бұдан әрі барысымыздың көзімен аяқтаймыз. Шамалы қысқартайық. Шамалы емес, бір шама қысқарту керек. Қап, не болып кетті? Иә. Дұрыс, бұлай алып көрейік. Тағы да аздап алып тастаймыз. Дұрыс сияқты. Міне бұлай. Болды. Ал енді музыкамен әрлейміз. Содан соң не жасағанымызды көреміз. Енді музыка таңдаймыз. Музыканы да қалаған жерге қойыңызға болады. Мысалы, егер мен материалды қысқартқым келсе, ортасына қойғым келсе, онда былай аламыз. Сөйтіп осыған басамыз. Мінекей, міне былай. Қанекей, музыкамен бөліп, артынан ардығын алып тастаймыз. Ал мына жерде дыбысты басайық. Сосын соңында. Мінекей. Болдық. Басында және соңында музыка бәсеңдейді. Болды. Бәрін жасаған сияқтымыз. Тоқтай тұрыңыздар. Енді сүзгіден өткізейік. Барысты сүзгіден өткізейік. Өзімізге ұнайтынын таңдайық. Қанекей?
тым қысып тастаған сияқтымыз. Мына сүзгіні пайдаланып көрейік. Айтпақшы, тағы да бір нәрсе бар. Тағы да бір нәрсе айта кетейін. Барлығына деген тетікті басамыз. Ұзақ отырып, әрқайсысына қойып отырмаймыз. Иә, бұның бояу қанық. Сонымен шамамен осылай болады. Ал енді оны сақтап қояйық. Болды? Бітті. Енді біздің бейнематериалымыз сақталды. Оны өзіміздің файлымызға немесе бірден Инстаграмға жүктеуімізге, қысқасы қалағанымызды жасауымызға болады. Біздің бейнематериалымыз дайын. Оның ұзақтығы 26 секунд болып шықты. Керемет. Үй тапсырмасы. Бейнематериалды өздеріңіз монтаждап көріңіздер. Қызық. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.